Әйелімнің қорлығына шыдай алар емеспін, өлгім келеді. Сырласу. Көп жерлерде байқағаным қыздар, немесе тұрмыс құрған әйелдер өзінің өмірі жайлы, қайғы-мұңын ақтарып ішіндегі сырын жазып жатады екен. Мен болсам еркек басым мен сіздермен ішімдегіні айтып бөліспекпін. Есімім Жәшік, 40 жастан асқанмын. Моңғолияда туып өстім. Кейін Петропавл қаласына көшіп келдім. Содан бері бір бай кештен қойын бағып келемін. Осыдан 10 шақты жыл бұрын қожайын өз қызын маған берді. Қызы менімен жаста. Мен қожайынымның айтқанынан шыға алмай амалсыздан көндім. Себебі ол қыз өте көріксіз еді. Және ол осыған дейін екі рет есік көріп келген екен. Екі ұлы да бар. Ең сорақысы оның ит мінезі еді. Мінезі өте шайпау еді. Бір нәрсе болып қалса ағаларын айтып қорқытады. Үйде мен ешкім емес секілдімін. Өзімді бір құдды құл сезініп кетемін. Және мен әйеліме қарап мүлде сөйлей алмаймын. Оның маған айтпаған сөзі қалмады. Әкемнің қойып кеткен есімін келекетіп, мені әбден басынады. Әй шкаф, тірелік деп шақырады. Кейбір кезде оңаша қалған кезде еркек басыммен жылап аламын. Арасында шетенім де бар. Ішімде жиналып қалған ойлармен бөлісетін адамдарым да жоқ. Ажырасқым келеді. Әйелім мені мүлде құрметтемейді. Мен әбден езетіп тастады. Мен белсіз екемін. Суықта қой бағып, таш жастанып жүргенде денсаулығымнан айырылыппын. Сол себепті еркектік парызымды да орындай алмайтын болдым. Әйелім маған тұрмысқа шыққан соң ойнастықпен тапқан тағы екі ұлы бар. Соңғы кездер ол ойнастығын жасырмайтын да болды. Белсіз. Қолыңнан сенің не келеді? Еркектің соры деп мазақ қылады. Келе кетіп бітті. Бұл өмірден шаршап кеттім. Барар жерім де жоқ. Материал Жарғанаттың шығармашылық атты порталдан алынды. Оқыған Эльдар Әленов.